Елімізде коронавирус індетінің таралу қарқыны бәсеңдеді. Ресми статистикаға сүйенсек, өткен тәулікте ПТР-тестілеу арқылы анықталған науқастардың саны 1000-нан аз болып шықты. Көрсеткіштің жақсаруына не әсер етті? Коронавирус пандемиясы аяқталуға жақын ба? Бүгін біз осы мәселе төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Армысыздар эфирде өзекті. Коронавирусқа шалдыққандар саны бойынша Қарағанды облысы, Алматы мен Нұрсұлтан қалалары көш бастап тұр. Бірақ елордада бұл көрсеткіш күннен күнге төмендеп бара жатқанын байқауға болады. Әрине, оған халықты иммундау кампаниясы оң әсерін тигізгені сөзсіз. Бүгінгі таңда елде вакцина салдыртқандар саны 2 миллион 200 мыңдан асты. Біз Израиль, АҚШ пен Ұлыбритания елдерінің тәжірибесін көріп отырмыз. Вакцина алғандар саны 70%-ке жеткенде инфекцияның таралуы тоқтайды. Мысалы, қазір Израильде жансақтау бөлімінде 40 адам жатыр. Өткен жылмен салыстырғанда бұл әлде қайда аз. Италия мен Испания иммундау кампаниясын былтыр 90 айында бастады. Биылғы наурызда халықтың 65%-ы екпе салдыртты. АҚШ-та бұл көрсеткіш 70%-ті құрап отыр. Вакцина салдыртпай, коронавирус індетіні жеңіп шығу мүмкін емес. Қазақстанда иммундау процесінің қарқыны жоғары деп айту қиын. Жақында денсаулық сақтау министрі айына 2 миллион адам екпе алатын мәлімдеді. Осыны ескерсек, күзде 11 миллион қазақстандық вакцина салдырат деп болжам жасауға болады. Егер біз 60%-ті көрсеткішке жетсек, маска кию режимінен бас тартауымыз әбден мүмкін. Вакциналауға қарсылық танытатындар көп, балайда оларды тыңдамай екпе алып жатқан елдердің қол жеткізген нәтижесіне бәріміз куә болып отырмыз. Егер халықтың 75%-ы вакцина салдыртса, дертті жеңіп шығамыз, өйткені вирустың таралуына тосқауыл қойылады. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының хабарлауынша, адамзатқа індеттің жаңа штамдары қауіп төндіріп тұр. Коронавирус індеті толықтай жойылып кетеді деп ойлауға болмайды. Адам ағзасы инфекцияның бұл түріне үйрену керек. Вирустың жаңа штамдары пайда болады. Оған таңғалмаңыздар. Жақында Ұлыбританияда вирустың үнді кен штамдарының таралуы белең алды. Алайда мұнда 30 миллионнан астам адам екпе салдыртқандықтан науқастар саны айтарлықтай көп емес. Бұл вакцинаның індеттің түр-түріне қарсы тұра алатынын дәлелдейді. Енді әлем елдері кәмелетке толмағандарды да иммундау мәселесін қолға алмақшы. Вакциналау бойынша көш ұстап тұрған Израильде мыңдаған жасөспірім вакцина алуға кезекке тұрып жатыр. Біздің елде де осы тәжірибе енгізілсе ғажап емес. Назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.